Мемлекеттік күзет қызметіне берілетін наградалардың атауы өзгермек. Одан елбасы сөзін алып тастайды. Мәдениет және ақпарат министрлігі осыған қатысты қаулы жобасын көптің талқысына шығарды. Құжатта бұдан басқа да өзгерістер бар. Салыстырмалы түрде айтқанда елімізде наградалардың саны көбейеді. Қаулы жобасы талқыға ұсынылған сол еді бірқатар жайт көптің назарын аудартты. Әуелгісі, енді мемлекеттік күзет қызметіне берілетін екі медальда да елбасы атауы болмайды. Төсбелгідегі сөздердің де мағынасы өзгереді. Мәселен, елбасының қауіпсіздігін айбынды атқарған үшін медалі абыройлы қызмет үшін болып өзгертіледі. Елбасының қорғаны төсбелгісі бұдан бұлай ешкімге берілмейді. Оның орнына мемлекеттік күзеттің құрметті қызметкері атағын алады. Енді елге ауысады, ел бас емес, енді елдің қорғайтын адамдарға, соларға беріледі. Бұл ауыстырған дұрыс қой енді, өйткені әйтпесе елбасының атындағының бәрі өзгерді. Қазір бәрімізде Назарбаевтың саясатын сынап, бәрімізде қазір батыр болып жүр ғой біраз адамдар. Сол Назарбаевтың тұсында саяси режимнің кемшілігін айтқан, Назарбаевтың тұсында соттан, түрмеден, қудалаудан қорықпай осы жүйенің қазаққа кесірлігін болашаққа тегізетін нұқсанын айтып, өзінің өмірін, тағдырын, денсаулығын, қызметін, карьерасын құрбандыққа шалған азаматтар бар. Неліктен біз соларды еске алмаймыз? Алды 80-90-ға келді. Сол азаматтарды неге біз қазір марапаттамаймыз? Сондай елімізде бұрын соңды естімеген атақ пайда болады. Арнайы медальға орталық сайлау комиссиясының қызметкерлері лайық көрінеді. Саяси науқанда мінсіз қызмет еткендердің төсіне енді сайлау органдар жүйесінің дамуына қосқан үлесі үшін төсбелгісі тағылады. Ол медальді алған адам өзі қалай сезінеді екен? Елге оны жарқ етіп көрсетіп жүре ала ма? Шынымен де сайлау комиссиялары тәуелсіз болып халық сайлау нәтижесіне риза болған кезде бәлкім сол кезде бұндай медальді енгізуге болатын шығар. Қазір сайлауда біз масқара ғой сайлау. Кешеде де көзіміз көрдік сайлаудың қандай болғанын. Видеода тарап жүр ғой, қап-қаппен алып қашып барады ғой дауыстарды. Енді соларға бере ме жаңа медальді? Сайлауды электрондық дауысқа көш ауыстыру керек, электрондық дауысқа. Өткенде біз Ақ жол партиясының арнайы делегация бар, Қырғызда өткен сайлауды көріп келді. Onda bir sayılığa katışkan adam, kilesi sayılığa varganda katışamaydı, aldıdan çıkardı onu. Sonunda ya, adil olgan gizdi kadar. Sonu damıtsa, mene sayılığa jüyesini damıtsa deyip bir gün olad. Сайлау комиссиясына берілетін медальдің дизайны дайын, ортасы көгілдір түстес, онда шаңырақ бейнеленіп, айналдыра оюланбақ. Медальдің арт жағында орталық сайлау комиссиясы деп бедерленіп жазылады. Бұдан басқа да төсбелгілердің түр сипаты өзгереді. Осы кезге дейін елбасы атауымен берілген медальда туымыз бейнеленген, енді онда мемлекеттік күзет қызметінің белгісі тұрады. Бұл әзірге жоба әлі бекітілген жоқ, 5 қазанға дейін көптің талқылауында болады. Арай Сүгірбай, Атамекен, Бизнес арнасы.